Саламатсыздар ма, студенттер. Біздің бүгінгі сабағымыз, яғни 12-ші дәрістің тақырыбы айнымалылар және операторлар. Шарт операторы. Сабақтың жоспары. Бірінші, JavaScript тілінің шарт операторлары. Келесі, яғни екінші сұрақ, циклды ұйымдастыру. Символдар тізбегінен тұратын тіркестік мәндер үшін символдарды конкатенациялау, яғни біріктіру операциясына анықталған. Операция қосу таңбасымен белгіленеді. Бұл операцияның нәтижесі екі операндар тізбегінен құралатын жаңа сөз тіркесі болады. Мысалы, төмендегі меншіктеу операторының орындалуы нәтижесінде S тең болады. Одат деген сөзді кавычкаға аламыз, плюс студент деген сөзді кавычкаға алып, S-ті айнымалысы екеуін біріктіріп, яғни одат студент мәнін меншіктейді. Тағы бір мысал қарастырайық. Мынадай екі оператор берілсін. S-ті 1 тең болады, одат деген сөзді кавычкаға аламыз, S-ті 2 кавычкаға студент. Төмендегі операторды орындау нәтижесінде S-ті 1 плюс тең болады S-ті 2, S-ті 1 айнымалысы одат студент мән меншіктейді. Шартты команда. Шартты команданың жалпы жазылу түрі, if, яғни шарт. Шартты қанағаттандырса бірінші команда орындалады, әйтпесе екінші команда. Мысалы, if A үлкен болса, B-дан C тең болады. A әйтпесе C тең болады B. Мұнда шарт тексеріледі. Егер ол ақиқат болса, онда бірінші команда, әйтпесе екінші команда атқарылады. Мына кодтардан соң if тең болады 1, if тең болады, егер тең болады 10, else егер тең болады 20, x плюс тең болады y, айнымалысы x-тің мәні 11 тең болады. Мына командалардан соң x тең болады 1, if жақшаның ішінде x ертелісі тең болады 1, y тең болады 10, әйтпесе y тең болады 20, x плюс тең болады x. Бұл жағдайда x айнымалысының мәні 2-ге тең болады. Шартты команданы қысқа түрде эссе тармағын жазуға да болады. Жалпы түрі мысалы if шарт 1, if x кішіні өлтен x тең болады минус x. Мына кодтардан кейін x тең болады 1, y тең болады 10, if x тең болады, бір, y плюс тең болады 10, x плюс тең болады y, x айнымалысы 21-ге тең болады. Ал мынадай кодтардан соң x тең болады 1, y тең болады 10, if x тең болады 1, y плюс тең болады 10, x плюс тең болады y, x айнымалысы 11-ге тең. Ауыстырғыш. Жалпы тұр. If бірінші шарт, бірінші команда, else if екінші шарт, екінші команда, else if үшінші шарт, үшінші команда. Яғни әрі қарай кете беруге болады, else команда n, яғни n-ші команда. Мысалы, if жақшаның ішінде D, дәу тең болады, бір, найме дәу тең болады, дейсенбі, яғни тырнақша дейсенбі сөзін аламыз. Else, if, жақшаның ішінде дәу тең болады, 2, найме дәу тең болады, екінші күнді аламыз, яғни. Else, if, дәу тең болады, 3,
Нами, днем, тем больше терпим, кавычки. Терпим, еще не Эх, эльте, эх, днем, тем больше. Тем больше тур, нами, днем, яны, тем больше, кавычки, тур, с ним дала. Эльте, эх, днем, тем больше, тем больше, днем, нами, днем, тем больше жила. Эльте, эх, дашанышный день. И Тимбат, Тимбат, и Алта, Нимин. Наймер, Дон, Тимбат, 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 Эльфи, Эльф, Дин, Тимбат, Тимбат, Жетта, Наймер, Эльф, Тимбат, Кабыч, Тимбат, Эльфи, Нимин, Тим, Нимин, Кати. Бинарлы тек екі операция қолданылатын операторды айтады. Бинарлы қосу операторды қоса. Мысалдар. Бірінші. Алер 2 плюс 2 нүктелік тұр. Қосарларға қиғашығы тұр. Бар. Екен болады 2 де. Екен болады 2 плюс 2. Көбейту 3. Оны бөлу 2. Алер. Жақшан ішінде 2. Қосарланған 2-ті 6. Алер. Бет. Процент белгісі 2. Қосарланған 0. Яғни беттің 2-де бөлінісін қалдығы. Алер. 8. Пайыз 3. Яғни қосарланған 2. Тегіз 3-ке бөлінісін қалдығы. Яғни. Алер. Пайыз 3. Қосарланған 0. Яғни 6. үш кезінді бөлінісі, яғни нөл қалдық бөлінісі. Егер бинарлы оператор плюс жылдарға қолданса, ол екеуін бір жылға алады. Бар а тең болады. Тырнақшаның ішінде ол плюс тырнақшаның студент ал ер яғни бастағы шағын деген сияқты а ол студент деген жазып бірге жазылады. Егер де бір аз минут жол болса ал екінші жолда екіншісіне жол болып беріп операнд жолы оң немесе сол жақта болуы міндетті емес. Кез келген жағдайда жол рет артымен жолға өзгереді. Мысалы алер 1 плюс 2 қосарланған қиғашық 12 алер 2 плюс 1 қосарланған 21 яғни бұл кезде 12 немесе 21 деген жазуды аламыз. Бастағышы. Бұл бинарлы оператордың мүмкіндігі плюс. Меншіктеу операторы тең болады мәнін ұстайды. Бар и тең болады 1 плюс 2 айыр и яғни қосарланған. Қосарланған сыйластып 3 болып табады. Ол оң жақта тұрған айнымалы мән меншіктеу. Бұл мән өте күрделі және де құрамында басқа да айнымалылар болуы мүмкін. Бар а тең болады 1, бар тең болады 2, а тең болады b плюс e плюс 3. Ал а яғни қиғаштық 6. Мысал. Енді осы жазып көретін болсақ аштмайыл мен бастаймыз әдетте аштымайо болды крит бар и тең болады 2 и тең болады жақшасы 2 плюс и көбейтілген 3 и алер и манағы ашқан скрипт әдетте бұл жерде скрипт екеуінің ортасын жабылатын уақытын скрипттен бастаймыз жабылып тұр болды жабылып тұр аштымайлды жабылып тұр яғни есеп нәтижесі бұл жерде 6-ға тең екендігін көреміз. Шартты операторлардың түрлері. JavaScript тілінің шартты операторлары көмегімен командалардың орындалуын өзгерте алады. JavaScript-те келесідей шартты операторлар бар. If операторы берілген шарт ақиқат болғанда ғана командаларды орындау үшін қолданылады. If код нүкте else операторы
берілген сұрақ ақиқат, ал екіншісі жалған болғанда командаларды орындау үшін қолданылады. If космосте өлсе, if космосте өлсе операторы, команданың анықталған шарты кезінде бірнеше блоктарын тек біреуінде орындау үшін қолданылады. Switch операторы бұл операторды да команданың анықталған шарты кезінде бірнеше блоктарын тек біреуінде орындау үшін қолданылады. Енді шарт операторға бір мысал қарастырайық. Яғни y тең болады x квадрат плюс x плюс 1. Бұл жерде x-ті қабылдайтын мәндері 0 кішінемесе. Яғни теріс санда нөлді қабылдайды. Ал келесі жағдайда, яғни x минус 0 плюс 1-де x оң сандарды қабылдау үшін. Бірінші жағдайда теріс сандар 0 немесе оң сандарды функцияны есептеу керек. Екі түрлі жолды қолданып есептейік. Аштым аяғын болды. Скрипт бар x минус 22. Яғни бұнда бірінші жағдай x минус 22. X, x кішінесе тең 0. Y тең болады. X көбейтілген 2 яғни. Плюс 2. Плюс 1. Әйтпесе Y тең болады. X минус матч x көрсе x плюс 1. Фигурал жақсы. Ал x тең болады. Плюс x плюс y плюс y. Яғни мана фигуралды сандырамыз. Енді мана ашылғандар жауап, яғни скрипт жабу, боди жабу, және аштымайын. Мына жерде есептің нәтижесі, яғни 463 теңге екендігі бұл бірінші жағдайда. Енді екінші жағдайда. Екінші жағдайда. Яғни оңтай беріңді. Аштым айлы. Бұл де кірген. Бар екі тең болады. Фронт әдетте екіп мән беру. Екі минус тырнақшада бір. Егі тең болады. Жақшан үшін екі үлкен мемлекеттен нөлде. Е. Яғни. 2 көбейтілген 2 плюс 1, 2 минус мәч x көбейтілген 2 плюс 1, ал плюс 2 плюс, яғни тырнақшаның ішінде 2 тең болады, плюс 2. Енді мыналарды жабу, 4 жабу алдында қызғаштықпен, боди алдында қызғаштықпен және аштымай, яғни жабу. Енді осылардың нәтижесін алып көресіздер. Келесі for циклы. Белгілі бір әрекеттердің қайталанып орындалуын цикл операторларының көмегімен ұйымдастыруға болатындығы бізге белгілі. JavaScript бағдарламаның тілінде циклды ұйымдастырудың екі түрі бар. For циклы, while циклы. For циклы скрипт неше рет орындалатыны алдын ала белгілі болған жағдайда қолданылады. For циклының жазылуы. For жасқанышына айнымалы тең болады. Бастап, мен айнымалы кішінесе тең соңғына. Айнымалы тең болады, айнымалы плюс қадам. Фигуралық жасқанының ашылуы орындалатын код фигуралық жасқанышын. Мысалы, и тең 0 басталатын циклды анықтайтын и кішінесе тең 5 болғанша цикл орындала береді. Циклдың әрбір итерациясында и бірге көбейіп отырады. Енді осыған шағын программа қарайық. HTML body grid type тең болады. Секрет JavaScript бар и тең болады 0. For жақшаның ішінде и тең болады 0. И кішінесе тең 5-тен и плюс плюс. Фигуралық жақшаның ашылу, документ, брейсте, жақшаның ішінде и кавычка, и саны тең болады.
плюс и документ нравится, сошаночная кавычка, где в э, я не через уже газатло документ. Фигурал за шам забыла. Енді мана лар кирек. Наутында кирек кирешті боди аштымау. Есептің нәтижесін алдарымызда көріп тұрсам, яғни алғашқыға бір сан артылып тұр, және беске жет. While екі кішінің кеткен бестегенде, бұл жерден соңында беске жетін көріп тұрсам, және мана VR-ді пайдалана отырып, есептің нәтижесін бір нәтижесіне бір келесі келесі while циклы. Циклдың орындалуы алдымен шарт тексеріледі. Егер ол ақиқат болса, командалар орындалады. Келесі жолы да осы әрекеттер қайталанады. Яғни шарт тексеріледі. Егер ол ақиқат болса, цикл орындалады. Так болса. Кезекті тексеру кезінде шарт жалған болған кезде цикл жұмысы аяқталады. Циклде шарт алдын ала тексерілетін болғандықтан ол бірде бір рет орындалмауы да мүмкін. While циклының жазылуы. While жақшаның ішінде айнымалы кішінің тең соңғынан фигуралы жақшаның ашылуы орындалатын күн. Мысал, екі тең болады, бір плюс екі, яғни бірде бастап онға дейін сандарын қосымшысына есептеуіміз керек. HTML body script бар иттен болады бір бар тун тең болады нөл while екішінің кеткен оннан фигурал жақшын ашылуы тун и тең болады плюс тең болады и плюс плюс яғни қосарған екі плюс фигурал жақшаның жабылы алер жақшаның ішінде тырна кавычкин ішінде қосылды, яғни экранға шығарылу мүмкіндігін жазылады. Бір плюс екі плюс қосынысы плюс он тең болады. Осы жерде яғни плюс күн деп тұрған есеп нәтижесін алды. Әр қарай скрипт боди аштымал, яғни алдарында қиғаштық бар есептің жауабы. Бұл жерде есептің жауабы 25-ке теңейтін бірден бастап 10-ға дейінгі сандағы қосындысын 25-ке теңейтіндігін көрдік. До қосындысы while, бұл while циклының басқа түрі. Бұл цикл блок қосындысын бір рет орындайды. Және берілген шарт ақиқат болғанша циклды қайталап отырады. Жазылу do фигуралды шығын ашылу орындалатын код фигуралды шығын жабылу while жақша айнымалы кішіне кеткен соңғына. Үшінші мысал төмендегі мысал екен нөл деп басталатын циклды анықтайды. While и кішіне кеткен бес болғанша цикл қайталана орындалай береді. Циклдың әрбір итерациясында и бірге көбейіп отырады. HTML body script type тек JavaScript бар и тең болатын нөл ду фигуралды шығының ашылуы документ брейсте и саны тең минус плюс и документ брейсте жақшаның ішінде кавычка VR, кавычка да, и плюс плюс фигурал жақшарын жабылы, while, и кішіне кеткен кез, енді скрипт, боди, HTML алдарында, қиян жабылы. Бұл жерде есептің нәтижесін алыпсын, манаға қарағанда айырмашылық, бұл жерде мана тең өткізілсін болса, бұл минус, яғни есептің нәтижесін алдарымызда тұр. Енді бүгінгі сабақты қорытындылай келе бақылау сұрақтарына жауап беретін қазір форумда бірінші циклды for немесе while операторларын пайдаланып ұйымдастырудың ерекшелігін баяндаңыз. Екінші
шартты командалар қалай жазылады, үшінші сұрақ ақпаратты енгізу және шығару әрекеттері орындалады. Және осы жерде есепте бізде мысалы мана бірден бастап онға дейінгі сандардың қосындысы берілді. Осыны басшылыққа ала отырып бірден бастап онға дейінгі сандардың көбейтінін есептеңіздер. Жақсы, сау болыңыздар.